Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат уақыты, тізгінші Гүлназ Әлімгерей. Қазақстандық машина құрастырушылар 8 айда рекордтық көрсеткіште өнім экспорттаған. Бұл туралы сала мамандарының басын қосқан форум барысында инвестиция және даму министрі Жеңіс Қасымбек айтты. Біздің өнімдерге әсіресе Белоруссия, Тәжікстан, Ресей, Қытай елдерінен сұраныс жоғары көрінеді. Жалпы биыл бұл сектордағы өндіріс көлемі 6%-ға өскен. Мемлекет тарапынан да қолдау мардымды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та машина жасаушыларға мемлекет тарапынан қолдау үнемі көрсетілетінін жеткізді. Форум барысында кедергілерді барынша азайтып, мемлекет пен өндірушілер арасындағы байланысты арттыру тетіктері сөз болды. Бүкіл әлемде индустрия 4.0 деген қазір бағытта бүкіл дамыған мемлекеттер, ойсыр мемлекеттері соған тырмысып жатыр. Біз де сол жаңа трендтерден қалып қоймау керекпіз. Алдағы қойып отқан мақсат біздің көлігіміз басқа мемлекеттерге де шығарылатын болады. Осы ең басты бағыт. Еліміздегі 10 арнайы экономикалық аймақтың тең жартысы ғана тиісті инфрақұрылыммен қамтылған. Бүгін Нұр Отан партиясында индустриалды инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдығының жүзеге асу барысы жайлы партиялық тыңдалымы өтті. Арнайы экономикалық аймақтарды құруға шамамен 330 миллиард теңге бөлінген, алайда оларда жүзеге асып жатқан жобалар саны аз. Мысалы, Бурабай арнайы экономикалық аймағында бір ғана жоба жүзеге асқан және ол биыл жұмысын тоқтатпақ. Жиында проблемалық өндіріс ошақтары жайда сөз болды. Индустрияландыру аясында қазір 17 жоба тұралап тұр. Атап айтсақ, Қостанай мен Шығыс Қазақстанда 3 нысан, Ақмола мен Жамбыл облыстарында 2 жоба тұрып қалған. Өзге де өңірлерде осындай өндіріс ошақтары баршылық. Партиялық тыңдалымда олардың қазіргі жай-күйі талқыланып, оның қорытындысы бойынша үкіметке арнайы ұсыныс жолданады. Бурабайда расында бір жоба іске қосылды, ол Риксис отелі. Енді ол сіздің жұмыс істейтін уақыты осы жылмен бітеді. Бірінші қаңтардан, келесі жылдың қаңтардан бастап ол сіз болмайды енді. Ол тек қана туристік кластер үшін жасалған кезінде. Сондықтан ол басты үлкен міндеттерін атқарды деп, келесі жылдан бастап ол сіз жабылатын болады. Серік Ахметов бүгін таңертең бостандыққа шықты. Экс-премьер-министр жазасын Қарағанды облысындағы Қарабас елді мекеніндегі АК-159-18 колониясында өтеген болатын. Естеріңізде болса, осыған дейін Серік Ахметовтың мерзімінен бұрын бостандыққа шығатын туралы ақпарат жарияланған болатын. Алғашында 10 жылға сотталған оның келтірген шығынды өтеуіне байланысты, әрі тәуелсіздік күні қарсаңындағы рақымшылыққа ілігуіне орай 3,5 жылдан аса мерзімі қысқартылды. Түрмеде отырған уақыты 2 жылдан асқан. Мерзімнің 3-тен 1 бөлігін өтеген соң сотқа арыз түсіріп, жазасы бостандығын шектеуге ауыстырылды. Бүгін таңертең Қарабастағы колонияның алдында бақ өкілдері жиналды. Серік Ахметов колониядан шығып, көлігіне отырып, жақындарымен бірге кетіп қалды. Болашаққа әлі жоспар құрмағанын айтты. Пока не определился. Сейчас на контрольный поедем. Ну, конечно, супруги поедут, детям, внукам. Извиняюсь, можно, пожалуйста. Еліміз халықаралық зейнетақы және әлеуметтік қорлар қауымдастығына төрағалық етуді бастады. Мұны бүгін ұйымның бас хатшысы Ханс Хорст Канкалевский айтты. Осыған байланысты 150-ден астам елді біріктіретін қауымдастық Астанада семинар өткізді. Жиынға 15 мемлекеттен әлеуметтік сала мамандары, шетелдік сарапшылар мен кәсіподақтар федерациясы өкілдері қатысты. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Светлана Жақыпованың сөзінше, келешекте сала түбегейлі реформаланбақ. Атап айтқанда, келер жылдан бастап елімізде жаңа әлеуметтік көмек түрі енгізілмек. Жиын аясында қауіпсіз еңбек жағдайы, демографиялық ахуал мен сақтандыру жүйесін жетілдіру мәселелері қарастырылды. Ал алдағы 2 күнде әлеуметтік жобалар көрмесі мен сала қызметкерлері күнінің 5 жылдығына арналған форум өткізіледі. Әлеуметтік сақтандыру жүйесінде ең басты түйткіл оның ауқымы. Бүгінде тек 6 миллионға жуық адам өмірін сақтандырған. Олар жылына кем дегенде бір рет әлеуметтік сақтандыру қорына қаржы аударып отырады. Біздің басты мақсатымыз халықты жаппай тарту. Бүгінгі семинардың тақырыбы да осы.
Астана қаласындағы оңалту орталығы ашылғаннан бері мүлдем жүре алмаған 600 бала аяғынан тік тұрды. Бұл туралы бүгін осы мекеменің басшысы Шопан Әділжанқызы 10 жылдық мерейтой қарсаңындағы конференцияда мәлімдеді. Жалпы осы уақыт аралығында жүйке жүйесі зақымданған, тірек қимылы бұзылған, аутизм, энцефалит, менингит дертіне шалдыққан 40 мыңнан астам балғын мемлекет есебінде ем алды. Оларды түрлі әдістермен сауықтыру мақсатында орталықтың 170-ден астам маманы әлемнің 22 еліне барып біліктілігін арттырған. Ал шағын шетелдік дәрігерлердің қатысуымен өткен шеберлік сағаттарының саны да аз емес. Балғындардың дертінен түбегейлі айығу үшін медицинадағы жаңа тәсілдердің маңызы зор дейді мекеме басшысы. Біздің орталықта мына 3 модульді оңалту жүргізіледі. Ол мына медицина жағынан, оның кейін әлеуметтік жағынан, тағы да мына білім жағынан әртүрлі методикалар. Ол методикалардың саны сол 300-ден астам. Бастысы инновациялық технологиялары, ол мына балалардың компьютерлік технологиялары, мынадай робот технологиялары, солар қабылданады. АҚШ президенті Дональд Трамп Иранмен жасалған ядролық келісімнен шығу мәселесін таразылап жатыр. Ол нақты шешімді қазанның 15-сінде қабылдауы мүмкін. Мұны Құрама Штаттардың мемлекеттік хатшысы Рекс Тиллерсон Нью-Йоркта мәлімдеді. Болжамдарға қарағанда 2015 жылы мақұлданған бұл құжаттан Вашингтон бас тартатын болса, таяу шығыста қаруланудан жарыс басталып, аймақтағы шиеленіс тіпті күшеюі мүмкін. Ал дүние жүзінің 20 мемлекеті ядролық арсеналға тыйым салу туралы келісімге қол қойды. Бірақ оған АҚШ, Ұлыбритания, Франция сияқты елдер байкот жариялаған. 15 мың атомдық бомба бар. Планетамыз бен балаларымыздың болашағына олардан қауіп төнуіне жол бере алмаймыз, дейді Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерреш. Барселонада Каталонияның тәуелсіздігі туралы референдумды жақтаған жүздеген адам полициямен қақтығысып, ондағаны тұтқындалды. Демонстрация Испания үкіметі осы референдумды өткізбеу үшін жергілікті 12 шенеунікті тұтқындағаннан кейін күшейе түсті. Қамалғандардың арасында Каталонияның экономика министрі Хосеп Мария Хове де бар. Бұған наразылық ретте Барселона мен өзге қалаларда ондаған мың адам шеруге шығып, басқыншылар кетіңдер, Еуропа қайдасын деп ұрандатты. Айта кету керек, Каталония тәуелсіздік туралы референдумды қазанның бірінде өткізуді жоспарлап отыр. Алайда Испания оны заңсыз деп атап, өз аумағының бөлшектенуіне жол бермейтінін ескертіп келеді. Мексикада зілзаладан құлаған бастауыш мектептің астынан бір қыз құтқарылды. Оның қасында тағы 2 бала болса керек. Бірақ олардың тағдыры әзірге белгісіз. Жергілікті билік бұған дейін мұнда 21 оқушы және 5 ересек адам қаза тапты деп мәлімдегенді. Ал құтқарушылар дер кезінде жүргізген операция нәтижесінде ел астанасы Мехикода осымен 83 адам үйінділер астынан аман шығарылды. Соңғы мәліметтер бойынша 7.1 балдық жер дүмпуінен кемінде 230 адам опат болды. Және де 209 мектеп зардап шегіп, оның 15-і жермен жексен болған. Ел президенті Энрике Пенья Нието зілзала ең күшті соққы берген және 70-ден астам адамы құрбан болған Морелос штатындағы Хохутла қаласына барып, зардап шеккендердің халін білді. Ел жаңалықтары. Ең бірінші бақытым тілім менің. Осындай атаумен бүгін Астанадағы жастар театрында байқау өтті. Оған Самұрық Қазына акционерлік қауымдастығындағы компаниялардың қызметкерлері қатысты. Басым бөлігі өзге ұлт өкілдері. Шара КВН форматында ұйымдастырылды. 5 кезеңнен құралған. Оның аясында қатысушылар мемлекеттік тілді қаншалықты меңгергендерін көрсетіп, өлең, жыр, ән мен күй орындады. Мұндай конкурстар бұған дейін де өткен. Жыл сайын шараның ауқымы мен деңгейі өсіп келеді. Мұндай жобалардың арқасында мемлекеттік тілдің мәртебесі асып, қолданыс аясы одан әрі кеңейе түсуіне сенім мол. Ұйымдастырушылардың ұйғарымы осындай. Ең басты мақсаты біздің мемлекеттік тіл саясатына енгізу мәселесі. Екіншіден әлеуметтік коммуникативтік арамызды кеңейту барысында. Және біздің мемлекеттік тілімізді дәріптеу ретінде біздің қоғамдардың ішіндегі қызметкерлердің ішінде сол тіл аясын кеңейту мақсатында өткізіліп жатыр.
Ғалымдар Ерейментау ауданындағы тарихи жерлерді зерттемек. Еуразия ұлттық университетінің қызметкерлері жұмыс жүйелі болу үшін жергілікті әкімдікпен әріптестік жөніндегі меморандумға қол қойды. Құжат рухани жаңғыру бағдарламасын орындау мақсатында ұйымдастырылған Ерейментау ауданы күні шеңберінде бекіді. Бұл күні елдіктің бастауы, ерліктің дастаны Ерейментау атты ғылыми тәжірибелік конференцияда өтті. Еремен елі ертеден тұнып тұрған тарих екені белгілі. Өңірден елі мен жер үшін аянбай тер төккен қанжығалы қарт Бөгенбай, Үмбетей жырау, Сақ құлақ шешен, Бапан би, Олжабай ақын, Сәдуақас ғылман есімді тау тұлғалар шыққан. Конференцияда қанжығалы атты шежіре кітабы мен Бөгенбай батыр әні таныстырылды. Мұнда жиындар көбінесе ірі қалаларда, астаналарда өтеді. Ал енді бүгінгі ауданда өтіп жатқандығы бұл Қазақстанның елдің тұтастығын көрсетеді. Тұтастық деген ол ауыл аудан болып бөлінбейді. Астанада қандай мұрат идея көтерілсе, ауылда да сондай идея мен мұратпен өмір сүруіміз керек. Ал бүгінгі Ерейментаудың осы үлкен рухани жаңғыруға қосқан үлесі айрықша болмақ. Аудан күніне орай 25 киіз үй тігіліп, ұлттық спорт түрлерінен жарыстар дайындастырылды. Сәйгүліктер тоқ бәйге мен аламанда жарысты. Балуандар белдесіп, көкпар ойыннан да мықтылар анықталды. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Сағат 5-те жаңалық күтіңіздер.